Ажарың ашық екен атқан таңдай, нұрлы екен екі көзің жаққан шамдай. Анаңнан сені тапқан айналайын, күлім көз, оймақ ауыз жазық маңдай. Осынау теңеуге сай келетін әрқашан көрікті болуды қалайтын қыз-келіншектерді ең бірінші мазалайтын мәселе беттерінің сау әрі әдемі болуы. Ол үшін біздер көп қадамға барамыз, түрлі күтімдер жасаймыз, әжімдердің алдын аламыз дей тұрғанмен беттерісіндегі проблемалар әлі де көкейесті. Армысыздар, қымбатты көрермен, тікелей эфирде ұлт саулығы телемханасы және мен Арайл Машарапқызы. Бүгінгі хабарымызда біз қыз-келіншектердің беттерісі күтіміне арнаймыз. Алдымен аңдатпа. Терідегі мәселеден қалай арыламыз? Беттегі безеу мен дақтардың пайда болуы жайлы эндокринолог мамандарымыз не дейді? Теріге түскен инфекцияларды емдеу жолдары қандай? Капиллотерапия процедурасының пайдасы жайлы не білесіз? Скульпторлы массаж арқылы бет терісін қайта қалпына келтіре аламыз ба? Бүгінгі бағдарламадан көріңіздер. Олай болса, қымбатты көрермен, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Облыстық тері-венерология диспансері бас дәрігерінің орынбасары, дерматокосметолог Гүлстан Қарақаева және скульпторлы массаж маманы Назерке Амандыққызы. Біздің байланыс телефондары экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Алдағы 20 минут бойында сіздерді мазалаған сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар, біз сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді сұхбатымызды бастамас бұрын бет терісіндегі мәселелердің пайда болу себептері жайлы арнайы шағын материал дайындаған болатынбыз. Бірге көрейік, содан соң жалғастырамыз. Адам денсаулығының айнасы теріде, әсіресе өтпелі кезеңде жастардың беттерісі безеуленіп, түрлі ауруларға шалдығады. Теріге зиянды әсерін тигізетін факторлар өте көп, олар қоректік заттар жоқ, диета, ұйқының болмауы, алкогольді шамадан тұтыну, темекі шегу, оттегінің жетіспеушілігі, сұйықтықты жеткіліксіз қабылдау, стресске ұшырау, иммунитет тапшылығы, бет күтімі ережелерін сақтамау, қолайсыз экологиялық жағдай, дұрыс емес тамақтану сынды. Сонымен қатар терінің қартаюы немесе әжім түсу терінің солуына генетикалық факторлар, яғни адам организміндегі гормоналдық өзгерістерде әсер етеді. Терідегі өзгерістер, әжім түсу теріге, терінің құрғауы, тургырының өзгеруі, немесе оның қартаюы, былайынша айтқанда, бұлардың барлығы организмдегі жыныс гормондарының қызметіне байланысты болады. Мысалы, 25-35 жастағы әйел адамдарда организмде әйел жыныс гормоны эстрогендердің толыққанды белсенді жұмыс істеуіне байланысты, бұл жастағы әйел адамдарда ешқандай да бұндай мәселе тері жөнінен терінің қартаюы мәселелер болмайды. Енді жас возраст не жасына қарай, енді 40-тан жоғары бұл әйелдерде өзі физиологиялық тұрғыда жыныс гормондарының өндірілуі, оның қызмет жасауы бірте-бірте жаңағы әлсірей бастайды. Бұл кезде гормондардың өндірілуі төмен болғандықтан жаңағы терідегі өзгерістер, терінің солуы, құрғауы, қартаюы, бірінші жаңағы мимикалық әжімдердің пайда болуы, осылардың бәрі әйелдің организмінде орын алады. Стресс гормон деп аталатын бүйрек үсті безі кортизолдың қызметінің нашарлауы, коллаген мен эластин түзілуін тежейтерінің солуы, құрғау, пигменттік дақтардың пайда болуына әкеп соғады. Терідегі өзге тағы бір көп кездесетін өзгерістердің біреуі бұл акне. Яғни акне бұл организмде ерлердің жыныс гормоны мөлшерінің жоғары болуына байланысты, яғни гиперандрогенияға байланысты. Терінің құрамындағы май бездері өте көп май бөледі және өзінің түтікшелері бітелуі болып, одан әрғарай гиперкератоз немесе терінің қалыңдауы, әрғарай оның қабынуы пайда болып, яғни бетте, көбінесе бетте, арқада осы акне пайда болады. Біз тікелей эфирде хабарым жалғастырамыз. Терідегі түрлі проблемалардың пайда болу жолдарын айтып шықтық. Енді қазір енді терідегі көп кілтипанның болуы түрлі косметикалық бояулардың һәм енді гигиенаның дұрыс сақталмауынан деп айтамыз ғой. Алғашқы сауал Гүлстан ханым сізге. Жалпы теріге күн сайын көп мөлшерде косметика жағу қаншалықты зиян? Негізінде косметиканың құрамына байланысты оның барлығы. Күн сайын жаққанда енді мен қатты зиян деп айта алмаймын, егер оның сапасы жоғары болса. Қазір түрлі косметикалық өнімдер бар, емдік қасиеті бар оның. Сондай өнімдерді пайдаланса, мен ойламаймын, ол зиян болып кетеді, қатты зиян келтіреді деп.
Гигиеналық тұрғыда, енді ол бойыуды жаққаннан кейін тазалау деген, тазалау процедуралар көмесе қызыгеншектерін еріп жатады, жуа салып, тек пенкамен жуа саламыз да. Жоқ, ол тазарту керек, себебі барлығы тек өсімдік өнімнен немесе пайдалы заттан емес, оның ішінде түрлі бояулар болады. Сондықтан да оны міндетті түрде тазартып, толыққанды пенка жаңа айтып отырғандай сіздің жуыну құралдарымен және сүртіну, тонизировать ету керек міндетті түрде. Тонусын қалпына келтіріп, жаңағы не дейді ғой, күнделікті қолданатын. Біз осы айтқанда уходовая косметицевтика дейді, емдік қасиеті бар, косметологиялық өнімдер бар, соларды біз жағып, ол енді біз, мен айтпаймын, фармацевтикалық құралдар, бірақ емдік қасиеті бар кремдерді жағылады көбінесе. Түсінікті. Қазіргі таңда сұлулық салондарындағы визажист мамандар алдына барған баршаның бетін бір ғана енді былайша айтқан кезде құралмен бояндырып жатамыз. Әр адамның терісі енді микрофлорасы болады, әр адамдікі әртүрлі болады. Осы жағдайда біз қаншалықты беттегі дақтардың, безеулердің жұғу қаупі турасына қаншалықты біз сауаттымыз? Сауатты туралы мен не айтамын, визажистің көмегіне жүгіну көп болса, сауатсызбыз деп айтуға болады енді. Себебі шынымен де сіз айтқандай, жаңағы бір құралмен бояған кезде микрофлора бір-біріне беріледі. Беттің терісі бүлінеді. Жаңа алдындағы сұрақты жаңа жаңғыртып өтейін, себебі жаңағы бояуды күнделікті пайдалана-пайдалана біз беттің микрофлорасын шынымен де құртамыз. Өзіміз маркер дейді, әр беттің өзінің несі болады жаңағы, әр терінің өзінің жаңағы қорғаныш пленкасы сияқты сондай не болады, гидролипидный слой дейміз, біз сол қабатты біз сол күнделікті бояумен құртамыз біз. Және де визажистке барған кезде сондай жаңағы теріге күнделікті жұрттың барлығына пайдаланып жатқан бір құралмен бояған сәтте шынымен де біз инфекцияны кіргізіп ала аламыз бетке. Теріге инфекция түскен кезде жалпы қандай белгілер байқалады? Қышу, бүрту сынды бояғыш заттар арқылы жұғады деп жатырсыз ғой енді? Енді қышу, бүрту деген бұл инфекциядан бұрын аллергияға жақын деп айтам. Жақпайтын бір өнімді пайдаланған кезде қышу, бүрту сондай болады. А инфекция дегеніміз кәдімгідей бүртпешіктер пайда болады, оның үстіне көпшік болады, жаңағы іріңді нелер пайда болады, іріңді элементтер пайда болады, өрпелер. Сол қызару енді ол қабынудың белгісі ғой. Ірің болған жердің барлығында қызару да болады себебі. Инкубациялық күні қанша жалпыға теріге түскен инфекцияны біз қанша күнде белгілі болады? Ол уақыты создырып алған кезде пайда бола ма мүмкін? Ол микрофлораның несіне, жұққан микрофлораның байланысты болады. Негізі ол инкубациялық кезеңі ұзаққа созылмайды. Бірінші жаққаннан кейін ақ бір-екі күннің ішінде ол терінің жаңа гидролипидтік жаңа мантия дейді ғой, сонысы бұзылған болса, ол бірден дамып кете береді. Жалпы жиі кездесетін инфекциялар қандай қазіргі таңда теріде? Бет терісіне байланысты. Бет терісіне байланысты айтатын болсақ, көбіне кездесетіні осы жаңағы айтып өткендей акне, безеу. Безеу көп кездеседі, және де жалғыз анау жас кезіндегі, жас өспірімдердегі безеу емес. Жасы жаңағы фертильный возраст дейміз ғой, 18 бен 45 жас аралығында жаңа айтып өткізді, өзі былайынша ағзада ондай нелер бола бермейді деп. Негізі келгенде бірақ көп бояғыш заттар бар, немесе дұрыс пайдаланбаған косметикалық өнімдер сондайлармен арқасында көп инфекциялар пайда болады. Және де тағы бір жаңғыртып өтуге болады, мынау купероз дейміз, біз көбінесе қазіргі кезде көп пайдаланып, біздің регионда өте көп кездесетін жағдай. Беттегі жаңағы терісінің қан тамырларының, майда тамырларының бетке орналасуы, соны арқасында мына біздің климат өте ыстық қой. Соған байланысты жазғы кездерде көбінесе розация дейміз, сол жасы жаңағы орта жастағы азаматтарда көп кездеседі. Әйел, ер азамат оны таңдамайды. Куперозды қанша уақыт емдейміз? Жалпы куперозы бар қызгеншектер, жаңа ер азаматтар болсын, қандай жаднаманы есте сақтаған жөн? Енді бет тамырларының қызарып кетуі былайша айтқан кезде түсінікті тілмен қандай алдын ала ережелерді сақтаған жөн? Мүмкін ыстықты жерге бармау керек шығар деген сияқты. Және бұл қаншалықты қауіпті бұл? Купероз дегеніміз негізі келгенде жаңағы айтқаным ғой, жаңа қан тамырларының бетке орналасуы, соның арқасында ыстыққа көп шықпау керек, міндетті түрде күннен қорғаныш заттарды, құралдарды қолдану керек. Бұл қазіргі кезде жаңағы кремдер бар түрлі күннен қорғайтын,
соларды пайдалану керек. Және де мен айта өтер едім, жаңағы былайынша не дейтін еді, дүкендерде, басқа жерлерде сатылатын өнімдерді қолданбай, аптечный дейді, аптекаларда сатылатын осы күнен қорғағыш заттарды пайдаланса деймін. Және куперозды емдегенде өмір бақи емдейді. Себебі біз тамырларды беттен алып тастай алмаймыз. Негізі емдері бар, лазерный терапия дейді, тағы нелер бар, түрлі криотерапия бар, солармен емдеуге болады. Бірақ қайта жаққан тамырлардың қайта пайда болу қаупі өте жоғары, сондықтан да үнемі соған қарсы қан тамырларды тежеп отыратын пайда болуын кремдерді пайдалану керек болады. Енді жаңа бояқ штаттар арқылы инфекциялар жоғы мүмкін деп жатырмыз ғой. Осыған байланысты көзге шығатын, теріскен, немесе конъюнктивит, ерінге шығатын шоқ кетпес деп жатамыз ғой. Солар басқа бояқ құралдар арқылы жоғы мүмкін бе жалпы? Негізі бұл кетпес дегеніміз вирус қой. Вирус ол бояқ штатпен де жұғады, бояқ штатсыз да жұғады. Біздің ағзамызда, барлығымызда да ол вирус бар. Сондықтан да ол ұшынды деп айтамыз ғой, бізде денесі тітіркенеді адамның, суықтан болсын, басқадан болсын, жиіркенген кезде, сондай кезде адамның иммунитеті күрт жаңағы, ол да иммунитеті де бір дір етеді дейді ғой, соның кесірінен вирус оянып, сол сыртқа қартай шығады. Соған байланысты герпес шығады, сондықтан да мен айтарым, вирус сыртты неде, жаңағы былайынша ауада ұзақ өмір сүре алмайды. Сондықтан да мынау жатқан бір обработанный, например, бір жерде тұрып, жаңағы өңделіп жатқан, жаңағы залалсыздандырғыш сұйықтықтармен өңделіп жатқан заттар арқылы жұқпайды. А бірақ егер бір адамды жаңағы немен бір адамды бояп, екінші адамға көшіп жатса, міндетті түрде жұғады. Лешала жасалып жатса. Редакциямызға оқырман сұраға келіп түстім. Сәлеметсіздер ме, бетімде купероз болғандықтан осыдан 3 жыл бұрын лазерный удаление жасатқан болатынмын. Бір жыл өткен соң ол қайта пайда болды, сосын қайтадан удаление жасаттым. Қазір міне жарты жыл көлемінде ғана уақыт болды. Кескінімде звездочка қайта пайда болып жатыр. Қандай кеңес бересіздер дейді. Жаңа айтып өткендей, әдейі осы арнайы нелер бар, жақпамайлар бар, бетке жағатын. Күнделікті пайдаланатын, оның жаңағы тоник дейміз, сүртетін несі бар, жаңағы суы бар, жуынатын әдейі жаңағы жуынатын сабыны болады, соны пайдалану керек. Бұны жаңағы айтып өткенде қайталанып отыр ғой, екі рет лазермен кетіргеннің өзінде қайталанып отыр. Сондықтан да үнемі пайдалану керек, жаңағы тамырлардың шығып кетпеуін тежеп отырады, үнемі пайдалану керек болады. Енді тері-венерологиялық диспансері жайлы айтатын болсақ, сіздердің орталықта арнайы косметологиялық кабинет ашылған. Ол жерде жалпы қандай қызметтер көрсетіледі? Жалпы бізде аймақ бойынша осы тері аурулары, яғни бет терісімен тіркеліп тұрған адамдар көп пе? Қандай проблемалармен көбінесе сіздерге жүгініп жатады? Тері-венерология диспансеріне келетін болсақ, енді науқас түрі көп қой, жылдан жылға міндетінет жаңағы экономикалық жағдай жақсарып жатыр дейміз, әлеуметтік жағдай жақсарып жатыр. Сонымен қоса бізде түрлі өнімдерді пайдалана бастаймыз. Тамақтануымызға да байланысты, барлығына байланысты. Сол тері ауру дегеніміз енді түсінік лайынша айтсақ, тері ауруының бәрі ішкі ағзаның ауруларының жаңағы не дейтін еді, белгісі. Сондықтан да бізде иә ауру түрлері көп. Псориаз дейміз біз, қабыршақты темірреткі хроническое состояние жаңағы не дейтін еді, жаңағы созылмалы тері ауруы көп кездеседі. Витилиго дейміз, ақтаңдақтар пайда болу соңғы кезде, ол да өте көп болып кетті. Косметологиялық кабинетке келетін болсақ, ол жерде 14-ші жылдан бастап жұмыс жасалып келе жатыр. Барлық косметологиялық инъекциялар, жаңағы мезотерапия, биоревитализация барлығы жасалады. Және де осы теріге пайда болған жаңағы өсінділер, түрлі не дейтін еді, жаңағы папиллома, сүйел, солардың барлығын алып тастауға сол құралдары бар. Заманауи құралдар, жаңағы былайынша емес айтқанда сургидрон деген аппарат бар бізде, сол аппаратпен ультрадыбыстық немен әдіспен алып тастайды. Содан кейін әрі қаратай реабилитациясына жаңағы қалпына келтіру теріні орнын қалпына келтіруге кеңестер беріледі. Жұмыс жасайтын ол жерде арнайы оқытылған маман дәрігер бар, дерматовенеролог, дерматокосметолог және қасында медбикелерде сол оқытылған арнайы косметологияға байланысты. Сонымен қатар жаңағы айтып өткен акне дейміз, безеуді емдеуге. Безеуді емдеу жолға қойылған.
жаңағы жалғыз косметологиялық былайынша салондарда жасайтын процедуралар емес, бұл шетте тазартумен қоса жаңағы мезотерапия дейміз, косметологиялық препараттар және де медициналық препараттарды қоса салып, сонымен қоса егіп, сөйтіп емделеді комплексті. Оның үстінде жан-жақты тексеріледі ол науқас. Басқа ағзаларында болған жаңағы кемшіліктер болса, науқастары болса, соны қоса емдейді. Қоса емдеу арқылы нәтижелері өте жақсы. Түсінікті. Жаңағы бетке шыққан сүйел жайлы әңгіме қозғалды. Жалпы осы сүйелді алып тастау қазіргі таңда енді лазерлік жолмен түрлі клиникаларға барып болсын алып тастау. Бұл қаншалықты қауіпсіз және бұл сүйелдің қайтадан өсіп кетпеуі мүмкін бе? Қандай да бір онкологтар мен дәрігерлермен бірлесіп жұмыс жасала ма осы тұрғыда? Бетке сүйел деп айтқанымыз, бетке сүйел негізі көп шыға бермейді, қолға басқа жерге болса. Бірақ бетке шығатыны плоский бородавки, сондай шығып кетуі мүмкін. Иә, бізде етке, теріге қандай да бір жаңағы терінің бетіне шығатын өсінді сондай нелер болатын болса, элементтер болса, біз міндетті түрде онкологтың кеңесіне жолдаймыз. Сондықтан да мен айта өтер едім, былайынша қазір көбейіп кетті, салондарда алып тастау, басқа алып тастау. Міндетті түрде тексерту керек. Мен енді қарсы емеспін, басқа енді мамамын деп жұмыс жасап жатса, бірақ дәрігерге көрінгеннің бір ерекшелігі, оны алып тастағаннан кейін орнына қандай дәрі жағады, қандай дәрілік заттар жағады, қайдадан шығып кетпеудің алдын қалай алуға болатын кеңесі міндетті түрде беріледі. Және де онкологқа негізі сүйел былайынша қарағанда көзбен көргенде көрініп тұрады сүйел екені. Негізі меңдерді алғысы келеді, невус дейміз. Мен көп жағдайларда көріп жатамын, мына салондарда невусты алып тастай салады, тексермей ештеме қалмай. Осыған мен бір айта өтер едім, міндетті түрде онкологтардың кеңесі болу керек. Ол алуға болатын элемент па, болмайтын элемент па. Мен маман бола отыра, арнайы маман бола отыра, соны оқып, дерматоскоппен қарап отырып, оның өзіне 99% ғана біз жаңағы онкологиялық емес деп элементті айта аламыз. 1%-ын онкологтар бәрібір дәлелдеп береді. Сондықтан да онкологтың кеңесі міндетті түрде қажет. Енді әрбір қыз келіншекке беттерінің таза әдемі болуы маңызды деп жатырмыз. Біз қала тұрғындарынан арнайы сауалнама жүргізген болатынбыз. Біздің қыз келіншектеріміз қаншалықты бетіне күтім жасайды екен, бірге тамашалайық. Маскалар жағып жатарда таңертең екі мезгіл. Айына бір рет тазалатып тұрамыз, сосын домашних условияхта кремдер, анау мынау жағамыз. Кәдімгі магазиндерден, косметика, уходовый косметика сататын магазиндерден аламыз. Байқағанымызда енді әркім әртүрлі күтім жасайды. Көбінесе қазіргі таңда енді бұрыннан деп айта аламыз, үй жағдайында күтім жасау бетке. Әртүрлі маскалар жасау жұмыртқада, немесе қандай да бір түрлі енді көп заттардан. Жалпы маска дайындауда бет терісінің типін ескерген дұрыс шығар, солай ма? Жалпы кейбіріміз аталған заттарға енді үй жағдайында аллергия болып қалған жағдайда біз не істейміз? Қаншалықты дұрыс осы үй жағдайында маска жасау? Үй жағдайында маска жасау негізі мен оған қарсы емеспін. Бірақ жаңағы айтылып өткендей, жаңағы түрлі жаңағы неменет кислоты қалай болады, қышқылдарды, сол қышқылы өнімдерді соларды қолданған кезде жаңа айтып өткенде терінің гидролипидтік мантиясы бұзылады. Соны ескере өту керек. Жұмыртқаға өзім қарсы емеспін. Былайынша келген кезде негізі үй күтімін сауатты жасау керек қой. Үй күтімін. Қазір түрлі өнімдер бар пайдаланатын. Үй күтімін жаңағы айтамыз біз натуральный деп, не деп, бірақ оның ішінде артында инфекция тұрғанын ескеруіміз керек. Және де жаңағы жұмыртқаны пайдаланады дейді. Жұмыртқа қатты аллерген негізі келгенде, белок қой оның ішінде, иә? Ақуыз болғандықтан ол аллергия келтіруі мүмкін. Сондықтан да егер де бетіңіз маска бірдеме жаңағы өзіңіздің жасаған өніміңіз пайдаланғаннан кейін теріңіз қышып сондай болып жатса, міндетті түрде бірден жуып тастау керек. Бірден толығымен тазартып тастау керек теріні. Ары қаратай өз күшіңізбен оны ары қаратай тежей алмасаңыз, дерматолог маманына келіп көрінген дұрыс. Себебі түрлі бетке жағуға болмайтын гормоналды жаңағы жақпа майларды үйде қолданып жатады. Оны көп пайдаланған кезде теріде жаңағы айтып өткенде купероз да пайда болады, тері жұқарып та кетеді, қалыңдап та кетеді, түрлі жағдайлар болады. Сондықтан да үй жағдайында пайдаланған кезде негізі шамалы өзінің терісінің типін,
жаңағы терісінің жағдайын ескеріп қана жасау керек. Масканың қазір түрлі-түрлі маскалар бар. Масканы, например, үйде дайындамай-ақ, дайын маскалар жасауға. Бірақ өнімнің сапасына мән беру керек. Мен лайынша келген кезде жаңағы көп сатылып атқан маскаларды білем. Енді кореялық өнім деп жақсы деп сатып жатады ғой. Бірақ оның сыртында міндетті түрде қазақша я орысша бір несі болу керек, аннотациясы болу керек. Оны түсінбей, не үшін дегенді түсінбей, жаңағы не үшін пайдаланып құрамын түсінбей жаққан кезде осында келеңсіз жағдайлар болып жатады. Жасыратын жоқ, қазіргі таңда косметологияға жүгінетін біздің қыз-келіншектеріміз өте көп. Оның ішінде инъекция, яғни ботокс болсын, түрлі әжімдерді, бұлшықеттерді қатыру арқылы, былайша айтқанда енді ашығын айтқан кезде, инъекцияға жүгіну қаншалықты қауіпті? Сіз енді косметолог ретінде, білікті маман ретінде, бұл дұрыс па? Біз қаншалықты дұрыс деп айта аламыз оны? Енді мен айтып отырым, мен өзім косметологпын. Жаңа сіз айтып отырған өнімдердің барлығын өзім де пайдаланамын. Және де өзім жасаймын барлығын. Сондықтан да айта отырым, біріншіден продукция сапасы болу керек. Ол тіркелген болу керек Қазақстанда бізде. Түрлі жағдайлар болып қалып жатады. Ол жалғыз ол маманның несі квалификациясы емес, өнімге де байланысты ғой. Және де өнімді пайдаланған кезде сауатты пайдалану керек, тағы да айтып отырмын. Дәрігерге көрінген кезде сіз білесіз, не дейтін еді, жаңа қандай өнімді сізге салып атқан, қандай эффект күтуге болатын. Қандай, жаңа айтып өткенде инъекция көбінесе жаңағы бетті не дейтін еді, жас неғылу, ұлғалдандыру, әжімдерді жаңағы жазу, соған байланысты қолданған кезімізде біз гиалурон қышқылын пайдаланамыз. Гиалурон қышқылы біздің ағзамызда бар өнім болды екен. 25 жасымызға шейін болса, 25 жастан кейін тежеліп ол құриды. Сондықтан да жаңағы гиалурон қышқылын біз еккен кезде не дейтін еді, жаңағы орын алмастыру ме, жаңағы заместительная терапия дейді. Сондай болады да, онда тұрған ештеме жоқ. Ботулин терапия байланысты ботокс деп жатырмыз. Ботулин терапияға байланысты жаңағы бетті қатыру деп отырсыз, ол қатыру емес. Ол не дейтін еді, жаңағы бұлшық еттерді босату. Себебі бетте жаңағы бет терісіне ғой көбінесе салатын, денеге де салуға болады. Бет терісінде негізі ол ботулотоксинді неврологтар пайдаланып бастаған ол баста. Жаңағы спазмированный мышца дейді ғой, қатып қалған мышцаны жібіту үшін, жаңағы жұмсарту үшін пайдаланып бастаған. Енді соңғы жылдары осы косметологияда пайдалануы ол әжімдерді тежеуге. Күнделікті біз айтамыз ғой, жаңағы динамический морфин қыжымдау, бетімізді қозғалту арқылы күнделікті мимикаға байланысты не дейтін еді, күнделікті үйреншікті мимикаға жасалған жерлерде не дейді, жаңағы қыртыстар пайда болады, әжімдер пайда болады. Олар жаңағы динамический деп аталады да, тоқтап әжім түсіп қойған кезде уже статический дейміз, біз ол уже қалып қойған әжім. Соны біз ботулотоксинмен салған кезде ботулотоксиннің бір несі жаңағы бет терісінде депрессор дейміз, депрессивный мышцы төменге тартатын мышцалар бар, және супрессор дейміз жоғарыға қаратай тартатын мышцалар. Төменге тартатын мышцаны тежей отырып, жоғарыға көтеретін жаңағы мышцаға мүмкіншілік береміз жұмыс жасауға. Сонымен беттің терісі көтеріледі, беттің жаңағы пішіні көтеріліп, пішіні өзгере бастайды. Бұл не дейтін еді, жаңағы уақыт жағдай 6 айдан 12 айға дейін кетеді. Оның үстіне жаңағы ағзаға байланысты, қалай ол жаңағы өнімді ыдырататына байланысты. Соны жасағаннан кейін уақытша адамның беті жаңағы жылтырайды, ағарады, және де әжімсіз болып тұрады. Бірақ қимылды түрлі тәсілдер бар. Қимылдатпай қатырып тастайтын тәсілдер де бар, және қимылдатып мимикасы қалады да, бірақ күнделікті мынау нені бет аузын қатты қимылдататын адам болса, жаңағы қатты айқара күлетін адам болса, жымиып қана күлетін болады, сондай жасауға болады. Және де ары қаратай оны не дейтін еді, уақыт келе оның несі эффектісі кетеді, қайтадан салады содан кейін. Сондай жағдайлар болады. Жалпы әйел адам неше жастан бастап косметологиялық осы инъекцияларға жүгіну дұрыс деп санайсыз өзіңізше? Қазіргі таңда жас қыздардың да түрлі енді процедураларға жүгініп жатқанын көреміз. Жалпы бұл 40-тан асқан әйелдерге дұрыс па, әлде белгілі бір жас мөлшері шектеуі болатын шығар? Проблемаға байланысты ол.
егер безеу болып жатса, бет терісі шамадан тыс майлы болып жатса, жаңа айтып өткенде андрогендік нелері, гормондары, тестостерон көп болып тұрса, ондай кезде ол косметологқа жүгінеді міндетті түрде, жас өспірім болса да. Және де оны жалғыз бет терісін әрлеу емес, өте ауыр түрде өтетін безеулер бар, өте ауыр түрде. Ондай кезде гормондық терапияға да жүгінеміз біз. Сондықтан да ол мен жаспен шектемес едім, ол проблемаға байланысты. Түсінікті. Қазіргі таңда енді қыз-келіншектердің көбісі түрлі тазарту процедураларына барып жатыр дедік. Біз қазір бет терісіне арналған капиллотерапия назарларыңызға ұсынсақ, содан кейін біз сұхбатын жалғастырамыз. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бізде қазіргі таңда болатын процедура капилляры терапия. Капилляры терапия дегеніміз ол жалпы біз денеден хиджама жасатамыз, ғой, дәл соның бетке жасалатын косметологиялық хиджама. Бұл жерде біз ең бірінші бетке оның беретін пайдасы бетте коллаген, гиалурон, эластин табиғи түрде вырабатылып шығады. Ал бетте қан айналым жүйесі жақсарып, мына бұлшық еттер қалыпты жағдайда жұмыс жасай бастайды. Енді қазіргі таңда әйел адамдар көбіне өздерінің беттеріне мынау инородное тело дейді ғой, жаңағы ботокс бар, неше түрлі бетке жағымсыз кері әсерін беретін процедураларға жүгініп жатады. Оның қасында бұл әлдеқайда денсаулыққа ешқандай зиянсыз, қайта керісінше пайдасы өте көп процедура болып саналады. Енді біз қазір процедураны жасап бастаймыз. Ең алдымен біз бетті тазалап аламыз. Арнайы өзінің бізде бет тазалауға арналған сывороткалар, жаңағы гелдер болады. Міндетті түрде бетті сонымен тазалап аламыз. Енді мен дәл қазіргі таңда бетті тазалап қойғанмын. Бірінші хлоргексидинмен обработка жасалып жатырмын. Одан кейін біз бетке жансыздандыратын кремді жағамыз. Бетті алдымен жансыздандырып алуымыз керек. Бұл 10-15 минут тұрады бетте. Әйел адамның жасынан тез қартаюынан сақтайды. Беттегі қара дақтар, әжім және де безеулер, беттегі қандай да проблема бар, барлығынан құтылуға көмектеседі. Бір процедурадан, яғни эффект көре алады адам. Бір процедурадан бетінен кәдімгі әжімдер және де дақтар, мына біздің адамдардың порлары өте үлкен болып ашылып кетеді ғой, солардың заживление дейді, жиналуы, тартылуы бір процедурадан анық көрінетін болады. Енді қазіргі таңда адамдар бұны көбі біліп жатыр, баста онша білмейтін. Енді мен 10 жылда өзім осы салада жүргеннен кейін көбіне маған бетінде безеу бар кісілер келетін тұғын бұл процедурамен. Кейбір кісілерде в основном немен келеді, дақтармен келеді. Бізде енді әртүрлі жағдай ғой, мына күннен болуы мүмкін, бауырдан болуы мүмкін. Ал косметологияда бізде тоже дақтарды бірден кетіріп бере алмайды. Ал хиджама арқылы 6-5 процедура арқылы біз осы капилляры терапия, яғни сол дақтарды жоюға көмек десеміз. Біз мына ішіне қан айналым жүйесін жақсартып, сыртқа қанды шығарып тастағаннан кейін мына жерде біздің мышцалар қалыпты жағдайда жұмыс жасайды. Ал мына ботокстер біздің мышцаларымызды травмалығызады, мышцалар кәдімгідей өледі, қалыпты жағдайда жұмыс жасамайды. Себебі ол инородное тело уақыты өте келе ол өзінің күші жоғалғаннан кейін мына біздің бетіміз салбырап қалады. Салбырап қалғаннан кейін оны восстановление қылу мүмкін емес. Бұда ешқандай кері әсері жоқ, табиғи процедура, пайдасы өте зор. Қандай жаңағы ботокс болсын, немесе витаминдер болсын, не нәрсе жасатсаңыз да, бұл процедураны жасай беруге болады. Бізде қазір міндетті түрде бетті бірінші тазалап алуымыз керек. Мына жерде жаңа жағып өткен біздің жансыздандыру кремімыз. Бет жансызданды. Бетті не себеп тазалаймыз? Өйткені мен айтам, бұл кішкене жаңағы бетке ота жасаумен тең. Себебі өте жаңағы кішкентай насечкалар, тіліктер түседі бетке. Полностью бетте жаңағы порлардың барлығы ашылатын болғаннан кейін міндетті түрде алдын ала бетті тазалаған жөн. Бетті тазаламай біз жасамаймыз. Енді бізде қазір беттегі проблема в основном
әжімдер, мына жерде көріп тұрғандарыңыздай кішкене әжім түсе бастаған қабағын түйгеннен. Одан бетте бізде қара дақтар бар. Солармен жұмыс жасаймыз. Ол кезде лифтинг болады, толықтай бет тілінеді. Толықтай тілінудің себебі жаңа айтып өткендей, бүкіл бетке обновление болады. Беттің барлығын тілмей, мына жақта біз тек банкалармен жұмыс жасасақ та болады. Енді бұл жерде айтып өткенде жаңағы тілудің себебі әжімдер бар, маңдайда әжімдер түскен мінекей. Осылардың барлығын жазу үшін біз толықтай бетті тіліп шығатын боламыз. Көбіне қойылатын сұрақтардың бірі, бұл қарсы көрсетілімі жоқ па деп айтып жатады адамдар. Бұны ешқандай қарсы көрсетілімі жоқ. Жаңа айтып өткенде, сіз бетіңізге қандай нәрсе жасатсаңыз да, капилляротерапия ешқандай кері әсерін бермейді. Сондықтан осы процедураны жасатқандарыңыз жөн, мен жалпы әйел адамдарға көбіне советую, жаңағы беттеріңізге қымбат кремдерді алғаннан кішкене мышцаларыңызды тірілтіп, қан айналым жүйесін жақсартып алыңыздар. Мышца бізде бұлшық еттер, яғни бұлшық еттер бізде бетте көбіне салбырай бастайды. Өйткені коллаген, эластин деген бетке керекті біздің витаминдер таусылады. Адамның жасы кере, өзі азая бастайды. Сол кезде коллаген гиалуронды осы процедура арқылы вырабатывать етіп шығарамыз. Сол кезде обновление болып, бет тартыла түседі, ағарады, жаңарады, жаңадан клеткалар пайда болып, бетте, яғни пилинг ретінде де жүреді бұл. Пилинг, табиғи пилинг деп айтам. Пилинг беттегі бүкіл жаңағы нені ескі теріні күйдіріп, жаңа тері жасап шығарады ғой. Дәл сол пилингтің бұл табиғи түрде өзі капилляр терапия орнын басады пилингтің. Бұл кезде де процедура міндетті түрде жаңадан тері пайда болып, ажарлана түседі тері, мышцалар қалыпты жағдайда жұмыс жасайды. Енді бетте капилляротерапиядан кейін кішкене қызару, ісіну, көгерулер болады. Ол 3-4 күнде орындары жазылып шығады. 3-4 күн аралығында күтіну керек, баняға бармаймыз. Және де тек қана бетті жылы сумен жуып, арнайы өзінің обработка жасап бетті сүртіп отыратын сұйықтығы беріледі, сонымен бетті 2 сағат сайын тазалап отырады. Қатты күннің ыстығында, қатты суықта бұл процедураны жасатқаннан кейін шығуға болмайды талаға. Енді біз беттерді тіліктерге тілгеннен кейін қанды сыртқа шығаруымыз үшін осындай арнайы вакуум банкаларын пайдаланамыз. Әр адамда жеке болуы керек. Вакуум банкаларында бетке арналған осындай кішкене түрлері болады. Пистолет деп айтамыз, осымен де жұмыс жасаймыз қазір. Бізде маңдайда бұлшық еттер өте аз болғандықтан, біз осы арнайы пистолетпен тартып қанды шығарып аламыз. Себебі бұл жерлерге банка қойсақ, бірден көгеріп кетеді. Ол көгергендер кетуі қиында болады. Себебі жаңа бұлшық еттердің аз болғанынан. Енді бізде маңдайға банка қоймай, мына екі жердегі біздің әжім көптетін көздің айналасындағы бұлшық еттермен жұмыс жасаймыз. Бұл жерлерден қан көбірек шығады. Қанның көп шыққаны бізге пайдалы, себебі әжімдерді кетіруге өте жақсы көмектеседі. Енді біз капилляротерапия процедурасының соңына жеттік. Беттен толық қанды қан алынды, банкалармен жұмыс жасадық. Бұдан кейін күтімі 3-4 күнге дейін бетті арнайы өзі сұйықтық беріледі, сонымен обработка жасап, сүртіп, каждый 2 сағат сайын сүртіп отырады. Баняға бармайды бір апта. Себебі баня болмайды, өйткені бетте насечкалар, тіліктер өте көп. Бұлар жазылғанша күтім керек. Және де қатты суық, яғни кондиционердің астына отыруға болмайды, қатты ыстыққа күннің астына шығуға болмайды. Баршаңызға зор денсаулық тілеймін. Беттеріңізді жақсылап күтіп жүріңіздер. Бұл процедураның ешқандай зияны жоқ.
Сау саламатта болыңыздар. Біз тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Қазіргі таңда енді бетке арналған массаж түрлері өте көп. Біз қазір тікелей эфирде арнайы скульпторлы маманды шақырдып массаж жасауша. Бізге Клара апа қонаққа келді, сәлеметсіз бе? Қазір бізге Назерке ханым осы скульпторлы массажды қалай жасаймыз, жалпы бұның беттеріне пайдасы қандай, барлығын түсіндіріп айтып берсе. Жалпы бет массажы негізі табаннан басталады. Неге? Себебі барлық бұлшықеттер бір-бірімен байланысы болғандықтан, сіз бірден бетке көшкенмен бәрі результат ұзаққа бармайды. Егер де табаннан жайлап бастап, бұлшықеттерді босатып, спазм болған жерлерін босатып, солай келетін болсаңыз, онда беттегі әжімдерді кетіруге болады. Енді, мысалға, мына кісіге келетін болсақ, бұл кісіде көбіне мимический морщина, мимикалық әжімдер. Өйткені мына жерде маңдайында, көздің айналасында, күлген кезде, және ернің айналасында түскен барлық әжімдер, мимикалық әжімдер бойынша жаңағы мелкий морщина онша жоқ екен. Енді бұл кісіге мен егер де курс деп сұрайтын болса, бір курс жетеді деп айтатын едім. Мен негізі жасайтын массажым, глубоко тканный массаж жасаймын, және скульптурный массаж жасаймын. Скульптурный массаж сол аяқтан басталады, аяқтан басып, қол, арқа, желке, бас барлығы кіреді, соның ішіне алдыңғы, артқы жағы барлығы. Ал енді глубоко тканный массажда арқадан бастап жоғары қарай, жоғарғы бөлікке жасалады. Енді қазір массаж жасайтын кезде арқадағы бұлшықеттерді босатып аламыз, яғни омыртқаның айналасындағы бұлшықеттер, омыртқа біздің бетіміздің бланшетқанда айнасы деп айтуға болады. Омыртқаңыз қисайған болса, значит, сізде бетіңізде міндетті түрде дұрыс болмайды. Асимметрия болады. Содан кейін арқада бұлшықеттерді босатып алғаннан кейін көбінде көп кісілерде енді отырып жасайтын жұмыс болғандықтан движение аз, сондықтан трапециевидный мышца деген бар, мына жерде осы көбіне спазмированып қалады. Осы қатып қалғаннан кейін және де ол өзінің айналасындағы бұлшықеттерге әсер етеді. Өзі бүйтіп қатты болып тұрады және өзіне қарай айналасындағы бұлшықеттерді тартады. Сөйтіп тартып, мысалға осы жерде осы бұлшықетіміз спазмированный деп есептесек, бізде мына жақтағы желкедегі мойнымыздың артындағы бұлшықеттерді өзіне қарай тартқан кезде басымыз ішіне қарай кіре бастайды. Және басымыз ішке қарай кіргеннен кейін миға кислород дұрыс бармайды, соның есебінен бетте салбырау пайда болады. Яғни бетіміз нәр алмайды ешқандай да. Сол енді жалпы қазір массажды бастамас бұрын негізінде жаңағыдай бетті тазалау кіреді бұның ішіне. Одан кейін пир, яғни вдох-выдох жасалады. Содан кейін уже массажды бастаймыз арқасына, шекесінен, басынан. Клара ханым, енді сіз бізге арқаңызды беріп жатсаңыз, сізге қазір скульпторлы массаж жасаймыз. Куда? Все. Сюда? Да. Ең әуелі массаждың қандай массаж болсын, ең әуелі слап сипаудан басталады. Жатқан клиентті өзімізге энергия алмасамыз енді бойынша айтқан кезде, ол кісі сезіну керек, кім жасап отыр, қалай жасайды деген сияқты нәрселердің барлығы. Содан соң жайлап жаңағы омыртқаның бойындағы жерде бізде ромбовидный мышца деген бар. Осы жерлерде трапециевидный мышца, лопатканың айналасы, одан кейін омыртқаның бойымен жайлап жүріп отырып жасалады. Енді омыртқаның айналасындағы бұлшықеттерге сыртынан ғана жайлап көрсете салайын. Осылайынан жайлап мына жердегі фасций деп айтамыз, соны босатамыз. Осылай алып келеміз да, қолымызбен тартамыз. Қалай әсер етеміз жалпы? Қалай әсер етеміз? Бұны босаттық жалпы ашқаның барлығы жайлап босатып келетіміз да, сосын мына жаққа қарай көшкен кезде уже оңайлау болады бізге. Ал бірден осы жерден босайтын болсақ, ол кезде шамалы қаттылау, мына жақты босатпағанмен бәрібір мына жақтан әсері болмайды онша. Осындай техникамен болғаннан кейін жайлап осы жердегі жаңағы айтып отырған трапециевидный мышцаға келеміз. Осы жерді ұқалаймыз. Жауырын жақ. Жауырын жақты. Лопатканың үстін, омыртқамен, мына жерде лопаткамен омыртқаның айналасындағы жаңа ромбовидный мышца деп отырғаным, осыны шамалы басыңғырып ұқалаймыз. Және екінші жағына дәл солайынан шамалы батырыңқырап, бұл кісіде ондай ешқандай спазм не байқап тұрған жоқпын. Бұл
кісі негізі немен айналса да деймін, спортпен айналса да деймін. Спортпен айналысатын шығар. Переведи. Спортом занимаетесь? Нет, я просто активный образ жизни веду, хожу много пешком. Вот. Она ешқандай не байқалып тұрған жоқ. Содан кейін желкесіне қарай көшеміз. Голову вперед. Ага. Так. Енді желкесінде, яғни екі бөлікке бөлеміз. Осы жерден мына жағына қарай және екінші бөліктен арғы жағына қарай майыстыра отырып, мындай техникамен жасалады. Бұл не үшін қажет? Бұл мына жерде, осы жердегі жаңа айтып өткен бұлшық еттерімізде де спазм болса, соны жайлап босату үшін. Және келесі бетіне де дәл солай жасалады. Және одан кейін бізде апоневроз. Апоневроз жалпы, былайша айтқанда, жалпақ сіңір деп айтсақ болады. Ол көбіне адам баласында жалпы алақанда, табанда және басында, басын терісін айтамыз. Енді бұл уақыт өте келе адамдарда сүйекке жабыса бастайды, сосын қатты болады. Ол дұрыс емес. Негізінде жалпы бастың терісі жұмсақ әрі подвижный болу керек, былай қозғалып тұру керек. Осында жайлап босатамыз. Барлық бөлігіне, шаштың арасында барлық бөлігіне жасап шығамыз. Алдыңғы бөлігі, жанына. Мен сіздерге қазір көрсетіп отқан миофасциялық массаж құрақтай жасалады, майсыз, кремсіз. Одан кейін лимфодренажды массаж болады. Ол жерде уже май қозғаймыз. Тамаша. Так, содан кейін жайлап шашының түбінен қозғаймыз. Осындайды және мен немесе былай алып, слегка тартсақ та болады. Бұлшық еттерді босатып жатырмыз, массажға дайындап. Апоневрозды босатып жатырмыз. Бір жағынан бұдан басқа кислород барады да, адам жақсы болып қалады, демалып қалады. Одан кейін келесі бетке айналып жату керек. Поворачивайтесь, пожалуйста. На спину. Енді осы жерде бізде дыхательный система, дыхательный кету керек. Қабырғасынан ұстаймыз да, вдох-выдох жасата отырып, адамның организмінде жалпы лимфа деген болады. Лимфа ол бізде сұйықтық, адам организміндегі артықшылық, токсин секілді қалдықтарды шығарып тастайтын сұйықтық. Сол сұйықтық бізде активный қозғалысқа түсу үшін осы жерде бірінші пир жасалынады. Вдох-выдох, вдох-выдох жасаймыз да, жіберіп қалған кезде ана кісі сілк ете қалады ол бойынша айтқанда. Сол кезде уже жасап көрейік осы жерде. Дайынсыз ғой, Клара апа? Ау. Вы готовы, да? Расстегнуть надо. Потихонечку раздеваемся. По моей команде. Так, по моей команде. Делаем вдох-выдох. При вдохе держим 5 секунд. Дышим носом. И выдыхаем с ртом. Так. Вдох. Раз, два, три, четыре, пять. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Осы секілден кейімнің сыртынан қайсы болу мүмкін. Енді мына жерден көкірек тұстан. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Осындай шығу керек. Так, енді жасап болғаннан кейін жайлап массажымызға кірісеміз. Бұл миофасциялық массажда жаңағы бірінші, қандай массажда болсын, бірінші лимфа узел болады адам денесінде. Соны жолдарын босатып алуымыз қажет. Яғни ключицадан құлақтың ұшына қарай жайлап массаж жасай отырып, алып барамыз да, мына құлақтың ұшынан жайлап тоқтап, тағы да шұңқырға бір-екі ұқалап жібереміз.
келесветнені дәл сойнын. Ключицыдан құлақтың ұшына арай. Және осылай жасап болғаннан кейін. Осы массаждың ерекшелігі бұл жерде тек қана бет емес, арқа емес, құлақ. Құлақтың алды, арты, бас, барлығы кіреді. Құлақтың алды. Так, осылай жасап шығамыз. Енді келесі бізде лимфодренажды массаж және пластикалық массаж. Назерке ханым, бізге келіп түскен, студиямызға келген қоңырау бар екен, қабылдасақ. Сіз тікелей эфирде сауалын жолдай беріңіз. Алмасымда. Сәлеметсіз бе? Сұрағымды 20% толқы қойсам деп едім. Осы көшбен диспансерінде, осы арнай кабинетке қыздарын барып, тексеріліп, арнайы беттерін емдетуі тегін ба, ақылы ма? Егер ақылы болса, қанша тегін болса, оны емхананың жолдамасы арқылы бара алады ма? Соны түсіндіріп өтсе. Ол ақпараттан және оған жатып емделеді ма деген сияқты сұрақтарға жауап алсам деп едім. Облыстық теледиспансерлік косметологиялық кабинет жайлы біз бағдарлама барысында айтып өткенбіз. Қаралу қандай болады? Дәрігердің жолдамасымен бола ма? Бұл косметологиялық процедуралар, бұлар жаңағы тегін медициналық көмектің көлеміне, кепілдендірілген көлеміне де, және де міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінің пакетімен де төленбейді. Сондықтан да, ақылы негізде жүреді. Сондықтан да толығымен ақылы негізде жүреді. Жолдама қажет емес. Рахмет. Назерке ханым, енді біздің тікелей эфир уақыты шектеулі, бізге барлығын енді қысқа-қысқа түсіндіріп өтсеңіз. Дәл солайынан енді беттің техникалары құрғақтай жасалғаннан кейін жайлап майстыра отырып құлақтың ұшына қарай. Көрермендеріміз көрсін, мына жағынан шығып жасасақ, иә. Өзі беттің линиялары подбородықтан құлақтың ұшына қарай, ернің ұшынан құлақтың ортаңғы бөлігі, мұрынның ұшынан құлақтың жоғарғы бөлігіне. Сол линиялармен жүре отырып жасалады. Бұл жерде біз тек қана бетіндегі теріні қозғап жатқан жоқпыз, астындағы терең бұлшықпен жұмыс жасап жатырмыз. Осы бетпен осылай мына бетті жасадық, енді маңдайына. Маңдайдың линиялары да екі жаққа қарай, екі бағытта жасалады. Дәл осылайынан осы бізде енді. Бұл массаж беттерін салбырағаннан және әжімдерге қарсы қолданылады ғой? Иә, кез келген жағдайда беттің төмен түсуі, бурели пайда болу, второй подбородыққа жақсы массаж, және де носогубный складкалар дейді ғой, сондай проблемаларға жақсы көмектесе алады деп айтар едім. Және лимфодренажды массаж ол міндетті түрде жасалу керек, себебі жаңа айтқандай токсин шлактарды қумайынша, тазартпайынша ол бәрі отек ісік беруі мүмкін. Өкінішке орай біздің бағдарламаның тікелей эфир уақыты шектеулі, уақыты болып қалды. Біздің бағдарламамызға келіп, осындай маңызды ақпараттармен бөлісіп, жатқандарың үшін алғыс айтамыз, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Алдағы бағдарламаларды дәл осы тақырыппен шығуға тырысамыз. Қымбатты көрермен, байқауымызша сұлулықты әркім әрқалай түсінеді, бірі әртүрлі маскалар жасап беттерін күтсе, енді бірі косметика түрлерін қолданып, кескін келбеттерін әрлеу арқылы күтім жасайды. Сұлулық салоны мен клиникаларға жүгінуші қыз-келіншектердің саны жыл санап артып келеді, ол бәрімізге мәлім. Сұлулыққа сүйсінбейтін, көрікті дүниеге сұқтанбайтын жан жоқ. Олай болса, өзіне уақыт бөліп, әрдайым күтім жасап жүрген қыз-келіншектерімізге ұсынылған маман кеңестері кәделеріңізге жарады деген ойдамыз. Біз ұлт саулығы телемханасының бүгінгі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Жұма күні қайта жолыққанша аман сау болыңыздар.